жүгерін үмәка деп, байке де ояка деп, анан әй. Ассаламу алейкум, қандайсыздар? Тез қоғардың көрушілер амансыздар ба? Жүгері жино ұшыру башталайын деп қалды Құдай бұрса. Ұшыл Жалалабад тарапта башталып қалды деп ұқтық. Ошто біраз сезон кечірақ. Дал ұшыл комбайн сатылат туғандар. Өткен жыл іле жап жаңы алынып келіп, қызматқа жарап қалған дал ұшыл комбайн. Басын башында әлі айта кетелі, шашылыс сатылат 38 мың доллар кемі бар. Жаңы стандарттағы техника, қызмат алпарулары дағы жаңыча, артықшылықтары дағы жаңыча, азыр біз четінен сіздерге айтып баштай өз. Жаныңызда есі тұрат, азыр рулдан секіріп түшкен көрдіңіздер де. Ассаламу алейкум, қандайсыз? Алейкум салам, қандайсыз ары, ассар ма? Жақсы тұрауыз. Біз азыр, жақсы рахмат, Қарасудағы, Оштоғы Қарасу районындағы Зарбалик айылында ауыз. Дал ұшыл Зарбалик айылы тарапқа келіп, ұшыл ағаға чалы өрестер. Емі ұшыл комбайн туралы өзіңіз башынан бастап айтып берсеңіз. Өткен жылы жаңы келді отасыз. Сезонды алды, сезонға іштеді өткен жылы? Сезонды аяқтағанда келді. Келіп ішке даяр болып, 2019 жылы. Іш қанша іштетілген емес. Бар жау ішке даяр іштесе болады. Бір чекеден көрсетіп берсек, мына жаткадан бастап алсам ғой. Жылы 2019, а? 2019. Сіздің қолыңызға өткен жылы келді? Өткен жылы сезон бітейін деген. Жақсы. Мына ол негізі баяғы комбайнның тіштері дейбіз, негізі барлығы жайында қандай? Бар жоғы жайында, төрт жөгі алып кетеді мына ол. Төрт жөгі алып кетеді? Екі жөгіктен төрт әкет алып кетеді. Мына ұшыл тіштері, а? Тіштері, аппараттары. Мерен телешке, пірсепке алсам ғой, початкасын алып беріп, пірсепке атып береді телешке. Жақсы. Бар жоқ шаймандары іштей, таяры. Жанақыл, жөгіменен егілген, анан жөгі жоқ, баяғы түш тарапқа шашылып егілгенде дағы айырмасы жоқ, тартып кетеді. Айырмасы жоқ, алы өреді, аны дәлі алы өреді, бұны дәлі алы өреді. Жақсы. Емі ұшыл тішінен баштап, қапталынан өте өрелі, четінен. Бұл өзі комбайн жаңы, ең ақырқы выпуск деп қалыза, ұшыл ордан. Жаңы. Электронный, бар жоқ электронный, ұрғытып берген полный нәрселері. Нау, кобрасы. Кобрасы ұшы ұрғытып берген электронный, пірсепке атып береді полный. Таяр, майдалап, силос қылып, синаж қылып, басса болы өреді бұның дәлі. Так. Емі, қауығын тазалап, жерден алғаннан кейін. Нау, ұшыл тіштеріне дабір тоқталы ол, жаңа, сіз белгілеп кеттіңізіле, ескі комбайндардан айырмаланып, бұл жүгеріні тап-таза қылып алып береді дедіңіз қой? Асаной тап-таза қылып, початқа мен арсып, мияқтан алып береді алдынан жатқасы менен. Ешкінде, ешқандай чаң, парик. Чаң деген нәрсе болмайды. Ал ескі ұпыскаларда арқасынан алып береді, ал пірсепке атқанда чаңы менен қошу алып береді та. А бұда 100% таза алып беріп, синаж қылып басса болады бұлым. Жақсы. А негізі, ұшыл комбайн айдағанды қанша уақытта үйренсе болады? Комбайнға қызыққандар. Аны 3-4 күнде әлі үйретіп қойыз полны. Сіздің жаныңызда жүріп әлі үйренсе ол? Аны үйренсе болады. Үйретіп қойыз ба? Еркекте. Ауа үйретіп қойыз. Болды. Сөз, а? Сөз, а. Мұна ке. Комбайнның кірешесі қандай екен? Жақсы екен, ан? Кірешесі жақсы. Кірешесі жақсы. Үстінде шығып көр өлі, анан кейіндағы сөзді ұлағанша. Е, бисмилла. Мұна ке, іштетілген. Жақсына қай? Кабинасыздарды көріп тұрасыздар, емін, конечно, бұл талада іштейді, шарда асфальттің үстінде айдалайды машиналар қошып. Андықтан, емін, мұна дұйқаншылық үшін таптаза жақшына қай, бардық шаймандары бүтін таза бойынша емін. Көптілі жәні ғина алып іштетілдек, сөйгі таптаза тұра. Емін, ұшыл, келетекендағы жүгөрі, тетігіл тістерден алынып, салынып, бұл жаққа келетекендағы жұлынғаннан кейін. Паясынан ажырап келетекендағы? Нерге түшіп беретін? Мұна ұшыл. Жерге түшеткен, сол жақтан түшіп тұрып. Нарқы жаққа. Артқы телешкасын, а? Несіне бұл? Бүнкүрі. Бүнкүріне келетікен. Мұнан жаққа түшеткен тап тазалу арчылып, жүгері қалып кеттір ғой бұл жаққа. 2 тонна батады ошоға. Ошоға 2 тонна батады? 2 тонна батады. Өткен жылдан қалып кеткен жүгерлер бар кен, а? Жақсы. Іште өле келіп тоқтатылған бойынша екен көріп тұрасыздар. Ұшыл тіштерінен өтіп, мұндай ол тап таза болып, ешқандай шөп жары жоқ, чаңы жоқ. Бұлтыр қойдан қалып кетті де. Бұйыл сезон қашан басталып қалады? Бұйырса 10 күнде басталады. Осты, а? 10 күнде басталып қалады. Аралда деген жерде басталады.
жакшы мына үстүнө чыгалычы, үстүнөн көрсөтөлчү мынакей. Үстүн да көрүңүздөр, эми комбайнчылар өзүңүздөр жакшы билесиздер, мен жөн эле көргөзүп коеюн. Силекең чачыратып көп сүйлөйсүң деп жазасыңар анан кийин да. Өзүңөр көрүп алдылар мынакей туугандар. Жакшы. Эми ылдый түшөлү кайрадан. Ылдый түшүп көрсөтөлү. А мына аккумулятор нарак бирактары тууралуу мүнөздөмө берсеңиз кандай? Бар алмашылганбы? Булар запчасты. Бар жок, жаң запчастар кеңири Кашкар кыштакта. Либо запчасты десе запчасын таап беребиз. Запчастарын таап бересиз. А. Полный таап, заказ десе заказ алып келдирип беребиз. Полный жерде бар, бар жогу. Ишке дайын, полный ремонттон өткөн. Эми бул баягы берки тракторлор сыяктуу эмес. Бузулса деле оңой эле болсо керек. Оңой эле. Анча-мынча бузула бербейт ошо. Асалы ремень гана кетиши мүмкүн. А так бузулуш деген нерсени билбейт. Бузулуш. Мынау тиши баягы артындагы паясын түбүнөн ооруп, анан чачып, бул сөңгө калганды чаап кетет. Телешке ыргытып бер десе, алдынан ыргытып берет, анан жерге чачып бер десе, мына аркасындагы жөн эле чаап кете берет. Бирок телешкасынан эле дароо эле паясын да чогултуп кетсе болот, а? Телешкасын ыргытып берет асалы. Бул артында кеткенде ошо жердин өзүнө ооруп таштап кетет экен. Ал телешка ыргытпайын десе, жерге чачып бер десе, эгасы жерге чачып бере берет. Эми бул сизде мына айта кетүү үчүн нерсе, 3 комбайны бар экен да? 3 комбайныңыздын бирөөсүн ушул сатып жатыпсыз. Бирок үчөөн тең азыр жүргүздүңүз. Жүргүзүп аткан экенсиз биз келгенде, оңдоп, түзөп, даярдап аткан экенсиз да сезонго. Эмнеге сатып атасыз бунун бирөөсүн? Шопурчу жок болду, шопурчу жок болуп, ошого сатышка клиент издеп ушу сатайык деп атабыз. Нарк экөөнү ийниңиз экөөңүздөр минесиздер? Аны иним бар, ошолор минишет. Буга өткөн жылы ким минди эле аны? Өткөн жылы жезден минген эле. Быйыл анын жумуштары болуп бошобой сатышка туру келди. Туру келди. Жөн турса деле жылы жаң 2019 полный иштейт. Ишке дайын. Баасын 38 миң доллар дедиңиз. Эми бул комбайндын бааларын мен негизи билбейт экенмин, бирок келген клиентке нак сунуштаган кардарга түшүп бересизби, кандай болот? Бир аз кеми бар, түшүп беребиз. Түшүп бересиз? Бир аз эле. Мына баллондору деле эч кандай желбеп таптаз. Баллондору жаңы 90% полный ишке даяр, полный 100% ишке даяр, баллондору 90%. Кара сууга келе бересиздер болжолу. Кара сууга келип кайсыл айыл, кайсыл дарек деп ушул экрандагы номерлерге чалсаңыздар түшүндүрүп берет. Турган жерин сиздерге бөлүшүп койсо келе бересиздер. Мынакей. Жакшынакай бойдон иштетилип жүргөн жакшы комбайн экен. Ошо эми. Дагы айта турган нерси бар? Эми бир күндө канча корот бул комбайн? Бир күндө 7-8 орсо болот. Баягы айыл айылга, клиенттерге айланып, анан бир жерде боло турган болсо 15-20 гектарга чейин орсо болот. Бир аянтта болсо, а? Бир аянтта болсо ошондо болот. Офу, жер калбайт турбайбы? Бир эле комбайн болсо жетет экен да? Жакшы. Ошо. Кирешесиндечи, мисалы гектарын 15 миңден орот, бир гектарын 15 миңден сомдон оруп берет ошо. Бир гектарын 15 миң сом орот. Бир гектарын 15 миң. Ошо 15 миң сомго орогон бир гектарды канча убакта ооруп бүтүп коет? Аны 1 саатта орот. Бир саатта 15 миң сом алып коебу? Комбайн чолку деген окшойбу? Келген адамды үйрөтүп коесузбу мындай жардам берип? Үйрөтүп, бар жок ишке даярлап салып берип коебуз. Болду. Сиздин жаныңызда жүрүп практика кылат экен анда. Жакшы билбеген адамдар. Кааласа үйрөтүп, полный ишке даяр. Иш десе иш таап беребиз, иш деле кеңири. Каерде урам десе жер таап бере беребиз. Жерлер кеңири бизде. Болду, бөлүшө бересиздер. Мына ушундай кең пейил адамдар. 100 гектар десе 100 гектар, 200 гектар десе 200 гектар жер таап беребиз, жерлер бар. Болду, мынакей. Эми эмне керек? Иштеш эле керек экен да? Иштеш керек экен. Мына ага менен келип сүйлөшүп, кеңири көрө бересиздер, кеңеш сурап. Мынакей. Негизи баягы аракет эле кылсаң береке дейт го. Көрүп алдыңыздар, кара сууга келе бересиздер. Баасын айттык 38 миң доллар кеми бар экен. Азыр дагы агам менден сурады, эми негизи сатылып кетиши керек. Боло турганын эле айтышыбыз керек эми. Силер комбайндарды билесиңерби, кандай болот баасы? Баягы кымбат айтып алсам да туруп калбасын деди, анан биз билбейбиз дедик. Анан эми 38 дей берейин, дагы түшүп берем клиенттерге. Нак акча сунуштаса жакшы эле түшүп берем, сатылып кетиши керек деди. Себеби сезон башталып кетсе, бул сезон дагы өзүн санаалуу эле айларга болот. Ошого сатыш керек экен. Көрдүңүздөр,
Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик, кырманыңыздарга береке, техникаңыздар бузулбасын. Байланыша берсиздер, тынч болуңуздар. Ассалому алейкум.